Қайырлы күн, құрметті оқушылар! Бүгінгі қазақ тілі пәнінен өтетін сабағымыздың тақырыбы сөз және оның мағынасы. Амоним дегеніміз не? Бүгінгі сабақтан сендер мәтіннің тақырыбы мен тірек сөздердің негізінде мәтіннің мазмұнын болжауды, синоним, антоним, амоним сөздерді ажырату және мағынасын түсінуді, сөйлеу барысында қолдануды меңгеретін боласыңдар. Алдымен Мәдіхат Төрежанов ағамыздың аяқталмаған ойын мәтінін тыңдап көрейік. Ауылдың шеті қарлы төбешікке су құйылып, сырғанақ жасалған. Бірнеше бала сырғанақ теуіп жүр. Ағайынды Ақан мен Асан екеуі бір шанаға отырып, төбеден төмен зымырайды. Шананың алдына Асан отыратын. Ол абайсызда шанадан айырылып қалды. Бос шана алысқа барып, бірақ тоқтады. Ақан, сен барып шананы алып кел, деді Асан. Мен бармаймын, шанаға ие бола алмаған өзің. Сен бар, деді Ақан. Жоқ. Сен барасың, сен менен кішісің, деді Асан. Бармаймын, үлкенмін деп жұмсай бересің. Сөзі өтпеген Асан ашуланып төменге түсті. Шананы сүйреткен бойы үйіне қарай бет алды. Ақан не істерін білмей, төбе басында таңырқап тұр. Тіл табыса алмаған Ақан мен Асанның ойыны осылай аяқталмай қалды. Балалар, бұл мәтін не туралы екен? Дұрыс айтасыңдар. Аяқталмай қалған ойын туралы екен. Бұл мәтін сендерге қандай әсер қалдырды? Және сен олардың орнында болсаң не істер едің? Сендер де бір-біріңмен ерегесіп, осылай ойынды аяқтамай кетер ме едіңдер? Жоқ, әрине. Бір-бірімізді тыңдап, тату болғанымыз жөн, иә? Тамаша. Ендеше осы мәтіндегі қарамен берілген сөздердің антонимін тауып көрейікші. Бұл мәтінде қарамен берілген сөздер қайсы? Қандай сөздер бар? Дұрыс, төмен, алдына, алысқа, үлкенмін деген сөздер қарамен жазылған екен. Енді осы сөздердің антонимін тауып көрейікші. Антоним сөздер дегеніміз не еді? Дұрыс айтасыңдар. Антоним сөздер мағынасы бір-біріне қарама-қарсы сөздер екен. Ендіше төмен сөзінің антонимі әрине жоғары. Алдына сөзінің антонимі дұрыс. Артына. Алысқа сөзінің антонимі әрине жақынға. Ал үлкенмін сөзінің антонимі әрине ол кіші. Кішімін. Балалар, енді мына берілген өлеңді көшіріп дәптерімізге жазайық.
Қарамен берілген сөздердің мағынасын түсіндіріп көрейік. Өлеңді көшіріп жазу үшін алдымен бір оқып шығайық. Түріп жең, күресте жең. Талып қар, күре қар. Тәптерімізге көшіріп жазып болдық па? Бұл сөздердегі қарамен берілген жең, қар сөздерінің мағынасын түсіндіріп көрекші. Бірінші, түріп жең деген сөзде жең сөзі қандай мағына беріп тұр? Әрине, ол киімнің бөлшегі. Ал күресте жең сөйлемінде жең сөзі қимылды білдіріп тұр. Бұл сөздердің айтылуы бір, бірақ мағыналары әр түрлі екен. Келесі, талып қар, күре қар сөйлемдеріндегі қарамен берілген сөздер қар. Бұл сөздер қандай мағына беріп тұр? Ойланып көрейік. Дұрыс айтасындар. Талып қар деген сөзде қар бұл адам қолының бір бөлігі. Яғни білек, қар деп адам қолының бөліктерін айтамыз, иә? Ал күре қар деген сөйлемде бұл жерде табиғат бөлшегі, яғни жер бетіне түсетін заттың атауы мағынасын білдіріп тұр екен. Сонда балалар, бұл сөйлемдердегі жең, жең, қар, қар сөздері айтылуы бірдей, мағынасы әр түрлі мағына беріп тұр екен. Енді балаларына суретке қарап, суретші қандай қате жіберді екен тауып көрекші. Бұл суретте қай мезгіл бейнеленген? Әрине, қыс мезгілі. Қыс мезгілінде балалар не істейді? Дұрыс, сырғанақ тебеді. Ал енді осы шанамен сырғанақ теуіп жүрген баланың киім киісін суретші дұрыс бейнелеп пе екен? Қандай қателік жіберді екен? Дұрыс айтасыңдар. Суретші баланың бас киімі мен аяғындағы етігін ұмытып кеткен екен. Балалар, біз сурет салғанда бұндай қателікке жол бермейік. Жарай ма? Тамаша. Енді мына берілген өлеңді дәптерімізге көшіріп жазайық. Шақырады шымбұлақ, аппақ-аппақ шын қызы. Қуанбайтын кім бірақ, жарқыраса жұлдызы. Бұл өлеңде айтылған шымбұлақ туралы не білеміз? Шымбұлақ туралы біз энциклопедиядан қарап, толық мағлұматты біліп алайық. Яғни, энциклопедиядан шымбұлақ туралы мәлімет іздейік, оны оқып танысайық.
Бұл болашақта бізге керек, қажет болады. Жақсы ма? Енді балалар, мына суреттегі зат атауларын екі мағынада қолданып сөйлем құрап көрейікші. Қандай сөйлем құрар едіңдер? Бірінші суреттегі заттың атауы не? Дұрыс, қой. Екінші суреттегі зат алма. Үшінші суреттегі зат мақта. Енді осы қой, алма, мақта деген сөздерді қолданып, әр сөзді екі мағынада қолдана отырып сөйлем құрап көрейік. Ал сіздерге уақыт беремін. Балалар, сендер сөйлемді дұрыс құрады деген сенімдемін. Жарайсыңдар. Сонымен бүгінгі сабақта біз не білдік? Және нені үйрендік? Дұрыс. Бүгінгі сабақта біз амоним сөздерді білдік. Амоним сөздердің айтылуы бірдей. Мағыналары әр түрлі. Әр түрлі сұраққа жауап береді. Және олар әр сөз табынан жасалады екен. Сонымен амоним сөздер туралы бүгінгі сабақта толық үйреніп білдік. Олай болса, бүгінгі қазақ тілі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!